Міне, қазір біз келіп тұрық, қалалық акиматтан аласыздар деді протоколды. Алғызбай тұр міне. Міне, 78-ші участок бізде келіп тұрмыз. Иә, міне, 78 участокта келіп тұр, міне. Где вот этот наблюдатель? Сіз кімсіз? Кім? Айта қойыңызшы должностыңызды. Он не говорит. Неге кіргізбей тұрсыз сіз деймін. Біз протокол алуға келіп тұрық. Бізге избирательный участокте протокол берген жоқ. То же самое. Машиналар келеді, адамдар келеді, жол берейік, жол берейік. Мынаны ертең Фейсбукке, Ютуб, бәріне саламын. Берейік, тұра тұрыңыздаршы енді, жол өтсін, адам, адам баласы өтсін. Біз де адамбыз ғой, біз де адамбыз. Біз де адамбыз, не, біз не, бұл бәрі адам, біз не? Или деген тек шенге байланысты сендер адам, адам емес деп санайсыздар ма? Походу так. Осы жақтан қабылдап жатыр ма? Қай Осы жақтан қабылдап. Жоқ, машинасын участок өтіп кетті. Протокол жасағаннан кейін печать қалдыру керек қой. Мына жақта каждый из них, этот секретарь да бар, ана председатель да бар, печатьмен бірге кіріп бара жатыр. Это что, правильно, да? Жоқ, ертең заң алдын жауап бересіз сіз. Ә, бауырым, Мы все ради сіздің Казахстана. үстіңізден жалобы түседі, сразу айтамын. Бүткіл соттарға. А что он удостоверение свое ничего не показывает? Ну, түрі тұр ғой, міне. Удостоверение Ну, скажет, показывает, не похожий показывает. человек такой есть, там 10 штук тить болды, как обычно они говорят. Следующий участок уже. Значит, вот здесь подделка идет для протоколов. Ну. УИК номер 17. А тут не только секретарь идет с членом, ой, с этим председателем, плюс еще какой-то этот, плюс еще какой-то. А, ассалаумағалейкум. А? Бюллетень тапсырып бердім. Түсінбедім. Бюллетенді тапсырып бердім. Бюллетень бәрі кетті ғой енді. Ну вот вы, қай участоктен? Неге живет? Бұлар алдап келіп отыр, значит, бізді. Мына жақта береді деді ғой, ана жақтан бермей. Түсіндіңіздер ме? Мына жақта береді деді, иә? Иә. Иә, бізге де осы жақтан береді деді. Осы жерден келіп. 60-я школа. Здесь. Қазір неге кіргізбей қойды? А? Опять же, с ними нет никаких наблюдателей. Да, там много нарушений. А? Много нарушений эти. Не, просто Просто их надо вот юрист, пусть юрист придет и Бақтығұлға звондап шақыру керек қазір мұнда. Інің мен сияқты азаматтар масқара ғой, жігіттер. Қараңдар, Желянкіде не болғанын. Айта беріңіз. Айта Масқара беріңіз. болды, масқара. Алтыда бардық. Аяқтан да. Алтыда бардық. Здесь тұрады ғой қазір. Санаттырмай бүкіл бюллетень. Ақтөбе облысы, Қарғалы поселкесі, Желянкі дейміз, 102-ші участок, спорт школа. Бюллетенді санаттырған жоқ, қапшыққа прям бәрін салып салып алды да қашты. Келіп видеоға түсірдім, міне, қараңдар, не болып жатқанын. Қашты, далаға алып қашты. Сіз сақран жетіп қойыңыз, болды. Осы, иә, далаға қашты алып. Мынаны түсіргесін ішке қайттан кірді қапшығыменен, қапшығымен қайттан кірді. Одан екінші этажға қайттан қашты. Бүкіл комиссиясы бір мына. Құрметті ағайындар, ренжімеңіздер, мынау бәрі дұрыс емес. Сіздің болашағыңыз бар, айып етпеңіздер. Ертең бір нәрсе болып жатса, Ертең көшеге шығады халық, бұл естеріңізде болсын. Иә. Естеріңізде болсын, бауырларыңыз жүреді соның арасында. Иә, бірақ айтты, Қосанов жеңді деп айтты, бірағында аузынан шықты. Менің өзім учаскемде Әке, концерт мықты болды. Бізде де жеңді Қосанов. Мына қашып бара жатыр комиссия, председатель комиссияны қараңдар, мына далаға қашып бара жатыр, мына қараңдар, далаға қашып бара жатыр. Міне, қазір мен қуып келемін бұны видеоменен, бұны санамай. 56%. А, штабқа барып айтып келдім ғой, иә, барып айтып көрсетіп.